Балалар, біз қайдамыз? Біз қайқа тап болдық? Мәссаған, мен қорқамын. Туф, неге біз наяқтамыз? Мен өз үйімде жатқан болатынмын. Ал мен болса телефон шұқылап жатқан болатынмын. Сосын мен барып осы жаққа тап болдым. Ал мен болса дейтін гироскутер құрастырып жатқан, яғни гироскутер теуіп жүрген болатынмын. Ал мен болса сіңіліме қарап жатқан болатынмын. Мәссаған, біз енді қайттық, енді біз қай жерге келдік? Мен дым түсінбей жатырмын. Мен де дым түсінбей жатырмын, қайқа келдік өзі. Мен қатты қорқамын. Бұл жақта кім бар өзі? Енді өзіміз жалғыз қалай тұрамыз, балалар? Жалпы сендердің аттарың кім? Менің атым Самат. Ал менің атым болса Айкерім. Ал менің атым Нұрали. Ал менің атым Мейірім. Біз бірдеме қылып бұл жерден құтылуымыз керек. Жарайды. Құтыламыз ғой, балалар, уайымдамаңдар. Бір план құрастырайық. Оданша жылай бергеннен ешқандай пайда таба алмайсың, по-любому. Дұрыс айтасың. Бұл жақта өзі біреу бар ма екен? Мен қатты қорқып тұрмын негізінде. Мен негізі бұндай жерге бірінші рет көріп тұрмын. Мәнің айнасын айтыңдар, шыққандай ужас. Балалар, стоп. Мына дауысты естідіңдер ма? Өлі, мынау немене? Мен қатты қорқамын, балалар. Менде осындай қатты страх бар. Самат, сен бірдеме десей. Нұрали, немене екеулерің қорықпай батыр болып отырсыңдар? Өлі, мен қорықпаған несін? Мен қатты қорқып отырмын ғой, дірілдеп татауы бұрышқа тығылып. Мен осындай кездерде, яғни қатты қорқынышты кездерде мен бар ғой, бұрыштарға тығылып қалғанды жақсы көремін. Жарайды, балалар, болып жыламай қойық, енді бірдеме қылып шығамыз бұл жерден. Маған бір ой келді, балалар, терезені сындырып шығып кетпейміз ба? Құмаш, Самат, сенде қандай ой вообще ол? Потом біз соттатып жіберсін дейсің бе? Бұл жақта полный охранниктар тұр ғой, терезеден қарамайсың ба? Ой, енді не істейміз, балалар? Білмеймін. Немене қайғы жұтып отырсыңдар? Жинамайсыңдар мана ерді. Ара-қарақ шашылып жатыр ғой. Сәлеметсіз бе? Сіз кімсіз? Мен сендердің апайларыммын. Сендер жетімдер үйіндесіңдер. Жетімдер үйінде? Мәссаған. Жылау доғарыңдар. Мен сендерге жылап нетсеңдер бар ғой, жандарын шығарамын. Бір жерге қамаймын да ұрамын. Наяқты жинаңдар қане. Не мынау шашылып жатыр? Бөлмелеріңе барыңдар тезірек. Әйтпесе ұрсамын. Менің мінезімді білмей жүрсіңдер ма? Осыдан бар ғой. Шығыңдар комнаталарына, жандарын шығарамын. Мен айтқаныммен жүрулерің керек. Мамаларың тастады и кетті. Не деген ана сендердің мамаларың, а? Туй, бір сендер бір маған жұмыс болдыңдар ғой. Жыламаңдар, көздерін жас сорғызбаңдар. Топастар. Милар істеме дос балалар. Балалар, осыдан кейін қалай жыламайсың? Осындай ұрыстан кейін қалай жыламайсың? Айдыңдар. Бопты, енді бірдеме қыламыз ғой, балалар. Самат айтпақшы, сен негізі бұл жерге қалай тап болдың? Мен айтып тұрмын ғой, гироскутер теуіп жүрдім. Потом осы жерге секіріп түстім ғой. Болды, жылай бермейік, балалар. Көңіл-күйімізді көтерейік, ойын ойнайық. Өз комнатамызға барайық. Балалар, біз өз комнатамызды білмейміз ғой. Апай көрсетсе де болады ғой. Той бір. Шынымен де өз комнатамызды білмейміз ғой. Көрсетсе болады ғой. Той бір. Не деген қатал апай, мен жұмсақ бір кісі болатын шығар мына жерде деп ойлағам. Стоп, сен білдің ба не? Бұл жетімдер үй екенін. Еще как білдім, бұл жерге бұрында тап болып, мені қайттан алып кеткенін үшін мен әкешім.
Енді әкетпейтін сияқты, себебі мен үйімде отбасымда артық едім бәрінен. Сен асырап алғанбыз деп маған как всегда айтатын. Мен сосын бір комнатаға өзімнің комнатам жылап отыратын. Негізі біздің үй экиэтажный болатын. Күшті отбасы едік басында. Негізі мен бәрі жақсы көрген. Потом бір бопа пайда болды. Оның аты Элиза. Потом сол пайда болғаннан кейін маған ешкім қарамай, мейірімін сездірмей кетті. Потом мен үйден кеткім келді. Потом мен ұйықтап қалдым. Потом таңертең тұрсам, мен осы жердемін. Таңертең тұрған кезде осы жаққа білмеймін қалай тап болғанымды. Жаман болыпты. Мені бәрі жақсы көретін болған, бірақ мен білмеймін бұл жерге қалай тап болғанымды. Балалар, негізінде көңіл күйімізді көтеріп отырайық. Иә, шынымен де көңіл күйімізді көтеріп отырайық. Сол кезде бәрі жақсы болып кетер, қайдан білесіңдер? Қайдан ештеме жақсы болмайтын сияқты, бәрі бір орында тұрады ғой, сол. Жарайды, болды, көп жылай берсек, апай көріп қояды бізді, потом апай бізге ұрсады, көрдіңдер ғой, жаңа қандай қатал апай екен. Жарайды, комнатамызды тауып алайық бірдеме қылып. Өлә, балалар, бұл қандай комната? Мен қатты қорқамын. Соны айтам, не деген ужас комнатаны қараңдаршы, налар не, мен бұдан күшті бола ма десем, қуршақтаймды қараңдаршы, менің комнатам үйде өте жақсы болған болатын. Қуршақтардан мен точно ұйықтай алмаймын бұл күнде. Соны айтсашы, налардың бәрі не? Балалар, дауыс дейсіздер ма? Мен қатты қорқамын, неге осындай артық дауыстар шығады бұл жерде? Мен лучше жата салайыншы, бірінші ұйықтап қалайыншы, сосын мен тез ұйықтап қалсам қорықпаймын. Иә, балалар, мен де ұйықтайыншы, тамағым дауыс шықпай қалды ғой. Жарайды, ұйықтайық, жат. Мен жерге жатам. Жарайды, жатшы, сен кішкентайсың ғой. Мына балалар не істеп жатыр екен, бірдеме бүлдіріп жатыр ма екен, әлде тыныш па екен? Что-то тыныш, бірдеме бүлдіріп жатқан сияқты. Или бірдеме бүлдіріп қойды ма екен, әлде ұйықтап қалды ма екен? Маған сол интересно болып тұр. Балалар, қайдасыңдар, шығыңдар, тығылып қойыңдар үйтіп, Самат, Айкерім, тағы кім, аттарын кім еді, құдай. Өз комнаталарына барып көрейінші. Ұйықтап қатты ғой. Жарайды, ұйықтасын енді. Бұларды жаны бар ғой. Қайта жақсы болды. Арақты енді өлтіріп шем ғой. Ертең сосын мен мінезімді көрген кезде апай қандай болып кеткен деп шоке болады ғой. Барағымды ішіп отырайын, соған не жетсін. Мен не болсын жын? Не болып қалды? Не ап тұрып алдың? Мен тұрып кеттім ғой шошып. Өлә, не болып қалды? Не болып қалды? Не болып қалды, мейірім? Мен бүгін өте жаман түс көрдім. Яғни біз бұдан өте жаман жерде жүр екенбіз. Бұдан ужас және де жаман сұмдық жерде жүр екенбіз, балалар. Барлығымыз, төртеумізде. Барлығы бар. Нұрали, Самат, Айкерім, төртеумізде барлығымыз сол жерде қаңғырып жүрміз. Ояқ прям бұл жердегінде қорқынышты және жаман. Жарайды, ол ештеме етпейді. Барлығында ондай түс болып тұрады. Мен қарным ашты, балалар, сендердің қарындарын ашқан жоқ па? Иә, мен де қарным ашып кетті. Тоже қарным ашты. Бірдеме бар ма екен? Неге бізге апай тамақ жасап бермейді? Бізді әкеп тастаған, қамқор болмай ма? Енді қайтеміз, балалар, енді. Қазір апайдан сұрақ көрейін, мен барып тамақ бар ма деп. Может, ұрсса енді жылап келем, ұрспаса осылай келемін. Апай ұйықтап жатыр екен, жарайды, оятайын. Или ұрса ма? Оятып алайын, шығарым қатты ашып кетті себебі. Такс. Білмей тұрмын, мен оятайын ба, оятпай қойын ба. Апай,
Апай, тұрныш өтінем, тамақ беріңізші бізге, біздің қарнымыз ашты. Фу, немене тұруым керек, мен қарындарың ашса холодильникте тұр ғой тамақ. Өздерің тауып жемейсіңдер ма тамақтарыңды? Өздерің жасап алыңдар. Қолдарың бар ғой, мен обязан болуым керек. Ұйықтап жатқан жерімнен неге оятасың? Мен саған оят дедім ба? Осы мен ұйықтап жатқан кезде мазаламаңдаршы, мен сендерді ұйықтап жатқан кезде мазалайын ба? Ой, апай, кешіріңіз, жарайды. Екінші рет қайталанбайды. Бар комнатаңа тамақтарыңды өздерің жасап алыңдар, керек болса, қарындарың аш болса. Холодильникте тұр ғой тамақ. Жасап алыңдар бірдеме қылып. Маған міндетсінеді ғой келіп. Надоел шығармаңдар, сосын мен оятушы болмаңдар, тып-тыныш ұйықтап жатырмын ғой. Жарайды, апай, қайталанбайды. Жылаушы болма, осыдан жылын шығарам. Ұқтың ба? Мен ұйықтаймын. Жарайды. Балалар, тамақты өздерің жасап алыңдар деді. Жарайды, өзіміз енді жасап алайық бірдеме қылып. Жүріңдер. Может, бар шығар бір тамақтар. Иә, сөйтейік, әйтпесе қарнымыз босқадан босқа ашады. Шынымен. Мейірім, көрші қандай тамақтар бар екен. Жарайды, қазір көремін. Міне осындай бар екен. Төртеу ғана бар екен, балалар. Қайсын дейсіңдер? Мен осыны бірден айтайын. Бұны маған кішкентай кезінде берген болатын анашым. Мен болса тосапты жақсы көремін, сондықтан тосап жей берейін. Өлі балалар, мен не жерімді білмеймін. Өлі не жерімді білмеген несі? Тамақ дейтін толып тұр ғой. Ой, балалар маған жетпей қалады ғой. Балықты екеуін бөліп жеңдер, балалар. Олай нетпейік. Жарайды, тамақты екеуміз бөліп жейік. Осы нені. Потом тамақ бітеді. Ертең не жейміз, балалар? Айтыңдар жоқ. Апайдың тамақ беретін ой жоқ бізге. Я, дұрыс айтасыңдар. Мен жасап жіберейін қазір. Шикідей жемейміз ғой енді. Сен не газ жағу білесің ба? Өртеп жүрме. Жоқ, өртемеймін ғой. Бұрында маған анашым үйреткен болатын. Любой жерге барсаң керек болады саған деп. Балалар, мен қолымды жуып келейін. Қолым кіреді. Жарайды, барып кел. Мен пока что ана жерге отыра тұрайын. Жақсы. Балалар, бері келіңдерші. Қыз, не болды? Неме ана жаққа келіп шыңғырасың? Тура мен ана жерде отырмын ғой, или что такое? Неме шыңғырасың, бас ауыртып? Мына жақта елес жүр. Қайдағы елес? Қайдан көріп тұрсың ал? Кәні? Босқадан босқа жылауды қой. Әйтпесе бір күн точно шапалақ берем. Жарайды, апай, кешіріңіз. Жылаушы болмаңдар, шосын нервқа тиіп. Біреу келіп тамақ сұрайды, біреу шыңғырады. Надоел шығар жеріңдер. Осылай істей берсеңдер, қандарын ішем. Надоелсіңдер. Тышқаны жүріңдер. Мен оятсаңдар, қазір последний раз точно таяқ жейсіңдер менен. Біреуің үшін 4-еуің таяқ жейсіңдер. Ұйықтаймын мен енді. Мені мүлдем мазалаушы болмаңдар. Жарайды. Өлі, Айкерім, не болып қалды? Неғып жылап жатырсың, жаным? Ана жақтан мен даусымды естімедіңдер ме? Жоқ, мүлдем естілген жоқ. Неге естімедіңдер? Мен дейтін апайды нұрсы естідім. Еще о жақта дейтін балалар андай не тұрды ғой. Елес. Өлі, елес? Өтірік айтпаш, бұл жақта ешқандай елес жоқ вроде. Я, ешқандай елес жоқ, балалар. Сендер маған сенбейсіңдер, өздерің көрсеңдер, бірақ сенесіңдер. Бұл жерден точно кету керек бізге. Кел, шай қойып берейін. Атысын қайда, сен найға құлақ қапты ғой. Жарайды, енді бірдеме қылып құтыламыз ғой.
тамақтарын жеп алыңдар, потом апайдан бірдеме алып сұраймыз. Жоқ, апайды оятпаңдар, өтінемін. Потом дейтін, біз оятсақ, оны последний раз мен жаңа 100 оятып алдым, потом сен тамақ сұрап ояттың. Қазір последний раз оятатын болсақ, біздің жанымыз шығарады, сондықтан оятпай ақ қой, өтінемін, жанымды сұраймын, Ақмейір. То есть мейірім. Жарайды, оятпай ақ қойын, бірақ шынымен де жанымыз шығарады. Ол апайдың әрбір сөзі жаман, және де ұрысы жаман. Ұрғанын көрмеппін, бірақ та ұрысы өте жаман. Так, мен болдым, сендерге көп рахмет. Осы жерге қой салайық. Ойбай. Жарайды, онда мен қазір кішкене ұйықтап алайын. Мына жақты жинай салыңдар. Ал мен жинамаймын, мен де қарным тойып алдым, ұйықтайыншы. Мен де жиналым кеп тұрған жоқ, Айкерім сен жиналсашы, сен соңғы келдің ғой. Той неге мен, балалар, мен қарным қатты ашып тұр әлі де. Енді қарным ашса жинамау керек па? Жинай салшы, жарайды, жинай салайын. Бірақ кезек-кезек жинайықшы, ертең мысалы Самат жинасын. Жоқ, мен соңғы болайыншы, құрсын. Жарайды, онда мен ертең боламын. Потом сен боласың, потом сен боласың. Жарайды, үшеуміз кеттік. Барған сайын қорқынышты болып бара жатыр, бірдеме қылып точно құтылу керек бізге. Дұрыс айтасың. Точно бірдеме қылып құтылу керек. Я сендерге келсем. Қарасын тұрайыншы. Ана балалар не істеп жатыр екен. Арақ таусылмайды ғой, мен де бетіме қот жасап айналдым мен. Все, барып комнаталарына барып көріп келейін, тамақтарын ішіп алған шығар. Балалар, не істеп жатсыңдар? Біз отырмыз, әңгімелесіп. Ұйықтайтын уақыт келді ғой, түс болды ғой. Қарындарың тоқ, енді ұйықтамайсыңдар ма? Жарайды, ұйықтайын. Жарайды, апай, қазір ұйықтаймыз. Жарайды. Айкерім қайда? Айкерім ыдыс-аяқ жуып жатыр. Молодец, ыдыс-аяқтарыңды өздерің жуып, өздерің күндеріңді өздерің күндер. Мен қазір продуктыға барып келемін. 10-ға дейін шықпай, мен артынан еркетпей, үйде отырыңдар ұйықтап. Айкерім, сосын ұйықта деп айтыңдар Айкерім келген кезде. Жақсы, бара беріңіз. Біреуін ұйықтамай тұра тұрыңдар, Айкерім түсінбей қалады ғой. Жарайды, мен ұйықтамай отыра тұрайын. Я, мен кеттім продуктыға. Айкерім, саған апа ұйықта деп айттым. Жарайды, қазір ұйықтаймын. Аха, мен де ұйықтайын. Достар, және де мен сериалым аяқталды. Сериал ұнаса лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Комментария жазуды ұмытпаңыздар. Енді 8 подписчикке жетейік. Сіздерге сенемін. Бұл мен кішкене тамағым ауырып тұр. Және де уже грипп деген ауру, яғни тамақ ауруы, сондай